Harun Rashid пен қария. Harun Rashid өзіре екеуі бір күні халық арасына шығыпты. Ел ішін аралап жүріп, құрма ағаштарының көшетін отырғызып жатқан бір қарияға жолығыпты. Амандасқаннан кейін араларында мынадай әңгіме өрбейді. Алла Тағала қолыңызға қуат берсін. Қария, мына істеп жатқаныңыз не? Құрма ағаштарының көшетін отырғызып жатырмын. Ал, бұл егіп жатқан құрма ағаштарыңыз қашан гүлдеп, қашан жеміс бере бастайды? Кім білсін енді оны? Мүмкін 20 жылдан кейін үлкейіп, жеміс бере бастайтын шығар. Ол кезде өміріңіз жетіп, көре алар ма екенсіз? Мына қартайған қалпында көре алмайтын шығарм. Бірақ бізге дейінгілердің жемісін жедік қой. Бізден кейінгілердің қажетіне жарасын деп, құрма көшеттерінің ағашын отырғызып жатырмыз. Қарияның бұл жауабына тәнті болған Харун Рашид қалтасынан бір кесе алтын алып қарияға ұсынады. Қария Аллаға шүкіршілігін білдіреді де артынша: «Отырғызбай жатып ағаштарымның жеміс бергені қызық болды-ау», дейді. Бұл сөзді естігенде Харун Рашид оған тағы да бір кесе алтын береді. Әуелден Аллаға шүкіршілік еткен қарт бұл жолы да күлімсіреп былай дейді: «Елдің отырғызған көшеттері жылына бір-ақ рет жеміс берсе, менікі әу дегеннен екі рет жеміс берді-ау».